жастар мен бүгін ана мен бірге дамытушы сылдырмақтар жасаймын. Ал бізбен бірге болыңдар. Достар, менің есімім Жәңгір, менің анамның есімі Айдана. Сәлем, балалар. Бүгін біздер Монтессори әдісінің негізінде жасалған түрлі дыбыс шығаратын дамытушы сылдырмақтар жасаймыз. Бұл ойынды 2-ден 7 жасқа дейінгі балаларға ұсынуға болады. Сен жасың нешеде, Жәңгір? 7-де. 7-де. Бұл ойынмен сен де ойнай аласың. Ойынды жасау үшін бізге не қажет? Таныстырып өтейік. Осындай әртүрлі салмалар, және де бос құтылар. Ал бастайық. Жәңгір, қара, мен саған түсіндіріп өтейін. Мына жерде сен 2 құтыны аласың, оның ішіне бірдей жарма саласың. Неге бірдей? Себебі олар жұбымен болуы қажет. Қазір не үшін бірдей екен ойын барысында түсінесің. Бір жарманы 2 құтыға саласың. Түсіндің ғой? Мынау бізде үрме бұршақ. Үрме бұршақты осыған сал. Көп бұл кетті, мама. Мен оны 2-ге бөлемін. Өте дұрыс. Құтыларды толтырмаймыз. Мінекей осындай ортасында болса жарайды. Жап, келесісін сал. Басқа жерге бітіп қоямыз. Шатасып кетпесін. Иә. Енді не саласың? Бұл не? Бұл қант. Иә. Мінекей мынаны ал. Қантты толтырмай, ортасынан сал. Бұл ойынның мақсаты баланың есту қабілетін дамыту. Бала есту арқылы тілі дамиды. Яғни бала бірінші сөзді естиді, содан кейін айтады. Сол үшін есту қабілетін дамытуға арналған дамытушы сылдырмақтар жасаймыз. Бұл ойыншықтар Монтессори әдісінің негізінде жасалған деп айттық. Бұларды дүкен сөресінен де дайын сатып алуға болады, немесе біз сияқты қолдан жасап алуға да болады. Баланың есту қабілетін дамыту үшін тек қана сылдырмақ, ойыншық емес, сонымен қатар түрлі айналада болып жатқан дыбыстарды да тыңдатыңыз, жануарлардың дыбысын тыңдатыңыз. Яғни бала көбірек дыбысты тыңдап өсуі керек. Ал ендеше оларды араластырамыз. Өйткені мен біліп тұрмын ғой, қай жерде қандай деп. Сол үшін оларды араластыру керек. Жарайды. Жәңгір, байқадың ба? Мына жерде мынадай құты бар. Ол қандай? Ішіне не салынған? Онда ештеме жоқ. Демек, бұл бос, иә? Иә, бос. Иә. Бізде, демек, осылардың арасында 2 құты бос деген сөз. Жәңгір, енді сен қандай дыбыс шығаратын тауып, осы суретке орналастырсаң болады. Ол үшін мен суреттерді алдыңа қойып қояйын. Мінекей, мынау қант, мынау моншақ, мынау бұршақ. Бұршақ. Деп тұр. Иә. Мынау тиындар. Мынау тиындар. Және мынау үрме бұршақ. Үрме бұршақ. Енді сен біреуін алып, құлағыңа салып, тыңдап көре ғой. Иә. Қайсынан бастайсың? Мұның ішінде не бар? Ол тиын. Тиынға қоя ғой. Ол үрме бұршақ. Қане тексерейік. Шынымен үрме бұршақ па ішінде? Ал бұл үрме бұршақ емес екен, балам. Бұл моншақ. Бұл моншақ екен. Көрдің бе? Үрме бұршақ пен моншақтың дыбысы ұқсас, иә? Себебі көлемдері де олардың бірдей. Иә. Бірдей емес, ұқсайды. Иә, ұқсайды деуге болады. Бұл не? Бос. Бұның ішінде еш нәрсе жоқ екен, иә? Қане мен тыңдап көрейін. Иә, бұл бос. Ешқандай дыбыс шығармайды. Оны мында бос жерге қойып қоямын. Дұрыс айтасың, оны бос жерге қоямыз. Иә. Ештеңе жоқ деген сөз. Иә. Келесін тыңдап көре ғой. Ол қант. Ол қант па? Иә. Сен қант екен қайдан білдің? Өткені жайлап естіледі дыбысы. Иә, дыбысы жай. Бұршақ сияқты қатты шықпайды, иә? Иә. Себебі қант қандай? Ол жеңіл. Жеңіл және ұсақ. Келесін. Мынау үрме бұршақ. Тексерейік. Мынау үрме бұршақ емес. Мынау жай ғана бұршақ. Бұл не? Үрме бұршақ. Үрме бұршақ па, қане? Бұл не екен? Ол тағы да бұршақ. Ол тағы да бұршақ екен. Ол тағы да қант. Мынау бос.
Босқа қоямыз. Дыбысы жоқ. Мынау үрме бұршақ. Үрме бұршақ па? Иә. Қане, көмектесейін бе? Иә, үрме бұршақ екен. Енді сенде үш құты қалды. Иә. Қазір. Бұл не? Ол мұншақ. Мұншақ деп ойлайсың ба? Иә. Қане, мен тексеріп көрейін. Ол тиын екен. Тиын екен, мұншақ емес екен. Тиынға қояйық. Екі құты қалды. Мынау үрме бұршақ. Иә, үрме бұршақ екен. Атып кетті кішкене. Ештеңе етпейді. Ал бұл? Мұншақ. Бұл мұншақ екен. Барлығы өзінің жұбын тапты, тек қана мұншақ қана жұпсыз тұр. Біздер оны мұншақ деп таптық, иә? Иә. Жаңғыр, саған бүгінгі ойын ұнады ма? Иә. Әкел бесті, маған да өте ұнады. Балалар, сендерге ұнады ма? Келіскенше.